Ұлттық кәделі ғұрыптарын жоққа шығару арқылы жатағым өкілдері нені көксейді? Өзіміздің ата-бабамыздан жалғасып келе жатқан құндылықтарды, тарихымызды, мәдениетімізді жою үшін бірқатар терминдермен, бидғат секілді, дінімізде жоқ деп, бұлар енбе, бұлардың барлығы ширк деген секілді бірқатар терминдермен жастарымыздың санасына енгізіп, өзіміздің тарихымыздан айырылып қаламыз, егер де бұл терминдердің аясында біз әрекет етер болсақ, өзіміздің мәдениетімізден, өзіміздің тілімізден айналып келген кезде өзінің дінінен арылды ғой. Нәтижесі осыған келіп жатыр. Алайда жастарымыз осындай болмашы терминдердің аясында алданып қалмас екен деген ниетіміз бар. Сондықтан әу баста айтқанымыздай, тарихымызды, мәдениетімізді, өз құндылығымызды жандандырмасақ, біз көп дүниеден ұтылып қаламыз. Қоғамдағы келіп жатқан дүниелер жаңағы өз құндылығымызда деп өзіміз тарихымызда болған, мысалға 12-ші 11-ші ғасырда ғұмыр кешкен Яссауи бір кесенесін жоқ өту мәселелері, пайғамбарымыз өз кезегінде ешқандай мәселелерден сұрамаған, немесе оларды арнайы барып зиярат етпеген деген секілді сылтау, бірқатар сылтауларменен жоқ өту, немесе пайғамбар тіпті керек болатын болса, бұл пайғамбарымыз жерленген жерінде жоқ өтпек болған нәтижесі. Талақ мәселесінде де бастапқыда дініміз тұрғысынан Құранда келтірілген деп, төрт әйел алуға дейін мүмкіндік берілген жағдай жасалған деп, жас қыздарымызды өзіне қатарына қосып төрт әйел алу арқылы, және бұны өзінің ішкі жан дүниесі қалаған кезде емін еркін талақ, яғни сен боссың деп жібере салуы, немесе оның өзінің жаңағы досы болған, немесе сол дін саласында олардың түсінігіндегі әрине молға дін саласында қызмет жүрген адамына некелей салу емін еркін, және ол айналып бірнеше адамнан шығуы. Әрине бұл жерде көп дүниелер кездестіреміз. Екі ортадағы бала мәселесі, кімнің ұлы ол, кімнің баласы қызы деген мәселе туындайды. Одан қалса әйел мәселесінде оның жеке құқығына қол сұққандық болады. Екі ортада ол көз жасына қалады. Осындай мәселелердің бәрі адам құндылықтарын жойып отқан жағдайлар өте көп кездеседі. Әрине жастарымыз осыны көре тұра сабақ алмай жатқан жастарымыз бар. Осыларды біз жаңа айтып өткенімізде дұрыс бағыт бағдар берген кезде ғана түзеледі деп ойлаймыз. Әуелгіде кез келген отбасындағы ата-ана өзінің ұлын иманды болғандығын, немесе бір мешітке бір қадам басып соның басын сәждеге қойған кезде кішкене қуанышқа бөленетін еді. Қазіргі таңда сондай бірқатар келеңсіз оқиғалар, Сириядағы жағдай болсын, немесе талақ мәселесі болсын, өзіміздің тарихымыздағы немесе ата-ананың тамағын жемеу мәселесі, немесе ата-анасын күпірлікпен балау мәселелерінің барлығы адам халқымызды исламға деген бір қорқыныш, үрей, немесе баласының сол дін аясында бір кітап оқи қалса, немесе мешітке басын сұға қалса, қорғатын жағдайға келіп жатырмыз. Бұл өте қорқынышты жағдай. Алайда имандылықпен еш уақытта біздің халқымыз кері басқан емес, ілгерілемесе.